түрлі жағдайда жарақат алу бүгінгі күні еліміздің ғана емес, дүние жүзі ғалымдарын толғандырып отырған мәселе. Себебі жарақат алу жылдан жылға көбейіп барады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша әлемде жарақаттар салдарынан жыл сайын 3,5 миллион адам қайтыс болып, 2 миллионнан астам адам өмірлік мүгедек болып қалады екен. Қазақстанда жыл сайын 600 мыңдай адам әртүрлі жарақат алады. Оның 30% балалар мен жасөспірімдер болса, 70% ересектер. Армысыз қымбатты көрермен, эфирде Шипа бағдарламасы. Бүгін біз бағдарламамызда жарақат тақырыбын тарқататын боламыз. Сондықтан өзіңізді мазалаған сауалдар болса, төменде көрсетілген байланыс нөміріне хабарласып, сұрақтарыңызды жолдай аласыздар. Біз сіздерден кері байланыс күтетін боламыз. Қазір жарақат және оның түрлері туралы сюжетке зер салсақ. Күнделікті кейбинг тіршілікте адам физикалық түрде белсенділік танытады. Сондықтан түрлі жағдаяттарға байланысты оқыс оқиғаларда орын алады. Алайда тек жарақат алу қауіпті салаларда ғана кездеседі десеңіз қателесесіз. Себебі мамандардың айтуынша, дәрігерге жүгінетін жандардың басым көпшілігі қарапайым тұрмыс жағдайында зақымданады. Негізінен жарақат алу себептеріне қарай механикалық, жүйке стрестік, химиялық, биологиялық және тағы да басқа топтарға жіктеледі. Белгілері бойынша зақымданған бөліктің ауырсынуы, бозарып немесе ісуі, қан кету секілді жайттар бойынша көрініс табады. Зардап шегушінің ауруын азайту үшін оған алғашқы көмек көрсеткен дұрыс. Сонымен қатар, көңіл күйінің бір қалыптылығын сақтау да маңызды. Себебі науқас ауыр жағдайда стреске түсіп, талықсу, жүрек соғысының нашарлауы немесе шок күйіне түсу ықтимал. Биологиялық жарақат. Организмге вирус, микроб, зең саңырауқұлақтары, паразиттер енген сәттен пайда болады. Диагностикасы арнайы мамандар кеңесі бойынша жүргізіледі. Сондықтан мұндай кезде мамандар кеңесі бойынша ұсынылмаған дәрілік препараттарды мүлде қолданбау қажет. Жабық зақымдану. Бұл тері жамылғылары мен кілегейлі қабықтар тұтастығы бұзылмайтын зақымдану түрлері. Бұған терінің сыдырылуы, сіңірдің созылуы, жұмсақ ұлпалардың ажырауы жатады. Ал ашық түрі сүйектің ашық сынуы секілді жайттар бойынша кездеседі. Әдетте жарақат сүйек, қан тамырлары мен нервтердің зақымдануы арқылы көрініс береді. Сондай-ақ, осы сәтте оның ауыр немесе жеңіл деңгейі мен көлеміне де назар аударған дұрыс. Алайда бұл диагноз қою үшін ескерілетін жалғыз жағдаят емес. Себебі жарақатты таңу мен оңалту кезінде жара орнының тазалығы мен кеткен қанның мөлшерін анықтап алған дұрыс. Егер сізде абайсызда ашық жарақат пайда болса, бірден залалсыздандырып медициналық көмекке жүгінгеніңіз абзал. Ең бастысы, сабырлық сақтап, орнын уақытша дәкемен жабыңыз. Бұл көптеген дерттің алдын алу үшін жасалатын алғашқы қадам. Міне, жазықсызда жапа шектірер жарақат қысқаша осылай суреттеледі. Саулық сақтықта екендігін ұмытпайық. Я қымбат көрермен, Шипа бағдарламасын бастаймыз. Біз студиямызға келген қонақтарымызбен таныстырып өтейін. Қазақ халықаралық Қазақ түрік университетінің клиника диагностикалық орталығының травматолог ортопед дәрігері Дилшат Исраилов мырза және Стамбул университеті Жерақпаша медицина факультеті травматолог дәрігері профессор доктор Мехмет Акиф мырза және аудармашы Нұрсұлтан Нұрдинов мырза келіп отыр. Студиямызға қош келіпсіздер. Енді бүгінгі тақырыбымыз жарақат тақырыбы болып отыр. Жалпы ешкімде абайсызда құлап кетіп жарақат алудан сақтандырылмаған, иә. Сондықтан да мынау көбінесе травматолог мамандарына сұраныс өте көп, себебі травматолог мамандарының алдына барсаңыз кезек күтіп отырған адамдар көп, себебі бұл өте оқыс оқиғадан болатын нәрсе. Ал енді сіздерге айтар сұрағым, осы жақында ғана осы клиникада жамбас сан буын ауыстыру отасы жасалыпты, иә. Осы отаға толығырақ тоқталсақ, ол қандай ота? Hocam günümüzde bu travmatoloji uzmanları çok gündemde çünkü bu aniden olan yaralanmalar yani her gün gerçekleşiyor. Yani bizim sayın gelen misafir hocamız Ahmet Yesevi Üniversitesi'nin kliniğinde yapılan bu kalçayla kemiğine yapılan ameliyatların hakkında onun önemi tedaviler yani tedavi şeyinden azıcık bahsedebilir misiniz? Yani hangi tür yönde yapılan bir ameliyat? Onu hangi bahsedebilir misiniz? Öncelikle ben Türkiye'den İstanbul'dan geliyorum. İstanbul'da büyük bir ortopedi ve travmatoloji hastanesinde çalışıyorum. Hoca olarak, öğretim üyesi olarak. Oradaki bütün arkadaşlarımın ve Türk halkının en derin selamlarını ve sevgilerini Kazak halkına iletiyorum.
Мен Түркиядан осы өте жақсы дамыған ортопедиялық травматологиялық клиникадан келіп отырмын. Және де сол университет, Джарахпаша университетінде оқытушы ретінде де қызмет атқарамын. Және де осы келген іссапарым барысында осы Түркия елінен осы қазақ халқына, бауырларымызға ыстық сәлемді жеткіземін. Сәлеміңізге рахмет. Қош келіпсіз біздің Түркістан шаһарына. Қош болдық. Я жаңағы отаға тоқталсақ. Біз бұрдаки қазақ ортопедист арқадаштарымызла aslında bir bilgi paylaştık. Yaptığımız şey bizim kalça displazisi veya kalça yetmezliği dediğimiz doğuştan gelen bir bozukluk nedeniyle yuvanın, kalçanın oturduğu yuvanın tam iyi gelişmemesine bağlı bir hastalık. Bunun sonucunda orada kireçlenme ve ağrılı bir kalça oluşuyor. Amacımız birlikte bu kalçalara yapabildiğimiz tedavileri uygulamak. Bunun en güncel tedavisi bu tür kalçalara bir protez uygulamak, kalça protezi uygulanması gerekiyor. Ama tabii yuva yeterince gelişmediği için bunu bazı özel teknikler uygulamak gerekiyor bu ameliyatı yaparken. Burada da Kazakistan'da da bu displazi dediğimiz yani yuvanın tam gelişmemesine bağlı kalça kireçlenmesi yaygın. Türkiye'de de yaygın. Ama artık yeni yaş gruplarında Türkiye'de bu önlendi. Nasıl önlendi? Çocukluk çağında eğer ilk 6 ay içinde ultrason, kalça ultrasonu yapılırsa bu hastalık görülüyor ve tedavisi özel bandajla, alçıyla yapılıyor ve daha sonra bu displaziyle karşılaşmıyoruz. Tabii bunlar daha eski vakalar olduğu için o yıllarda dünyada bu tür tarama çalışmaları yapılmıyordu. O nedenle şimdi Kazakistan'da da Türkiye'de de belli özellikle 40-50 yaş grubunda bu kalçanın yuvasının gelişmemesi problemini görüyoruz. Кешегі жасаған операциямыз бұл жерде үш науқасқа жасалған. Ол жамбас сан буын эндопротез ауыстыру отасы. Ол яғни ол науқастар основном туа біткен ақаулардан пайда болған нәрсе, яғни соның асқынуы есебінде көрінеді бұл. Яғни бұл науқастарда кішкентай кезінде қазір жастарда көп айтылатын, жаңағы кішкентай балдарда көп айтылатын дисплазия деген нәрсе соның асқынуы ретінде ұршық буын несінің дұрыс дамымауынан болатын нәрсе бұл нәрсе. Диспластикалық коксартроз дегеніміз. Бұны ол науқастарда кездесу себебі бұрынғы кезде бізде мысалы рентген, УЗИ тексерулер енді ол ескі кезінде болмағандықтан немесе науқастар өзі бармағандықтан соның салдарынан қазір осындай жағдайға алып келіп отыр. Түркияда айтып өтті, мысалы Түркияда қазір жаңағы кішкентай балдарға 6 айлығынан бастап уже ультрадыбыстық зерттеу жүргізеді, рентген зерттеу жүргізеді, соған қарай гипспен, бандажбен емдеу жасайды. Ол нәрсе бізде де бар. Бізде де рентгенмен, ультрадыбыспен зерттеп, балдарға гипс тағылып, дисплазияның емін жасау ол ерте жастан басталады. Және үлкен жаста осындай проблемалармен кездеспеудің алдын алу, яғни бұл нәрсе. Ал ол науқастар енді жасалмаған, ол өмір салтын жақсарту мақсатында жасалған операция бұл. Ұршық сан буын ауыстыру отасы сол жасалды. Үш науқасқа жасалды. Иә, ол науқастардың жасын білуге болады ма? Жа, өзіңіз айтып өттіңіз, негізі балалық жасы, кезден бастап. Ол науқастардың 65-70 жастың аралығында ғана. Яғни, ол негізі балалық кезде болған нәрсе, иә? Балалық кезде болған. Иә, ескерілмеген, соның зардабынан асқынған нәрсе. Кейіннен асқынып кетті, иә? Мысалға сол жаңағы дисплазия тақырыбын қозғап отырмыз ғой. Жалпы балаларда ерте білу қажет, ерте білсе емі де жақсы нәтиже береді, иә? Ал енді ол емделмесе, ескерілмесе, қай жастан бастап өзінің белгісін бере бастайды ол адамда? Ұршықта бір мәселе бар екен. Бала егер де ұршығы
displazia деген өзүнүн түрү бар, ягъни сан сүйөгүнүн басынын өспөй калуу немесе ушуктун чыгуу. Ол эгерде ол баланы текшерилмесе, баланы рентген, УЗИ текшерүүлөр жасалмаса, ол бала уже жүрө баштаган кезде көрүнүш береди. Баланын жүрүсү өзгөрөдү, немесе аягынын узундугунун эки түрлүү болуу, мисалы бир жакты болатын болсо, осындай көрүнүштөр менен бала жүрө баштаган кезде көрүнүш бере баштайды. Бирок ол кезде кеч болуу мүмкүн. Сол үчүн баланы 4 айынан баштап, 6 айынан баштап балалар хирургуна, ортопедке апарып көрсөтүү керек. Профосмотр ретинде көрсөтүү керек. Жалпы ол туа бүттү деп жатырбыз ғой. Ол не себептен болот? Анасынын курсагында жаткан кезде бир дарумен жетишпегенден болот ма? Жок. Жалпы доштан келем бул аз өнчөгө бас эттеңиз хасталыклар. Онун асыл недени, себеби неден боло билер дейт? Яны фарклы бир витаминдердин жана бир эксикликтердин болмосу жана фарклы бир дурумлардан midana gelebilir mi? Yani asıl sebep ne olabilir diye. Şimdi bu kalça çıkığı veya kalça yetmezliğinin kesin nedeni tam bilinmiyor şu anda yapılan çalışmalara rağmen tam bilinmiyor. Ama bunun bir genetik bozuklukla ilişkili olduğu düşünülüyor. Bu hastalık aslında çıkık doğuş anında da olmayabiliyor. Kalça yerinde oluyor ama daha sonra çıkık gelişebiliyor. Bunun için mesela bizim ülkemizde ve birçok ülkede kundak yapılmaması tavsiye ediliyor. Biliyorsunuz eskiden çocuklara, belki bize de yapıldı, kundak yapılırdı. Sıkıca çocuklar sarılırdı. Evet, sıkıca sarılırdı. Onun yapılmaması onun kalçayı çıkmaya zorladığı söyleniyor. Bir de çocuklar hani banyo yaptırdıktan sonra bacaklarından tutulur, böyle bir sallama adeti vardır. Onların yapılmaması çünkü o kalçanın yerinde olan bir kalçayı çıkarabileceği şeklinde bir teori var. Ama bu hastalığın kesin sebebi bilinmiyor. Bir de her zaman çıkık olmuyor. Bizim burada yaptığımız ameliyatlar gibi kalça tam çıkmıyor, yarı çıkık halde oluyor. Yarı çıkık halde oluyor. Normal yerinde değil de biraz yukarı doğru hareket ediyor. Tabii o zaman da erkenden kireçlenme gelişiyor kalçalarda. Erkenden kireçlenme. O zaman da bunun tek tedavisi kalça eklem protezi. Bizim burada arkadaşlarımızla yaptığımız gibi bu tür kalçalara protez uygulayarak o bozulan eklemi hareketli, ağrısız bir hale getirmek. Kalça protez ameliyatı 100 yılın ameliyatı kabul ediliyor. İyi bir ameliyat. İyi yapılırsa hastanın kalçasında oluşan ağrıyı, kısıtlılığı engelliyor ve hasta normal yaşamına dönüyor. Nasıl, ne şekilde yani? Eğer çalışmak zorunda olan biri ise her gün işe gidip kalça proteziyle bunu yapabilir. Veya ev hanımıysa çocukları var, bakacak ev işleri var. Bu tür hastalara da kalça protezi uygulanırsa onlar da normal evlerinin işlerini yapabiliyorlar, ağrısız bir şekilde çocuklarına bakabiliyorlar. O nedenle bir kalçada ister bu şekilde yuva yetmezliğine bağlı, isterse kırıklar sonrası, bazen travmadan, kırıklardan sonra da olur. Bir de bazı iltihabi hastalıklardan sonra da kalçanın yuvası ve topuzu bozulabilir. Biz bunlara genel anlam olarak Cox artroz diyoruz. Cox artroz. Cox artroz diyoruz. Bu durumların çözümünde kalça eklem protezleri inanılmaz fayda sağlıyor. Bizim uyguladığımız hasta grupları var. Mesela 18 yaşında. Neden 18 yaşında uygulamışız? Kalça eklemi bir şekilde ya enfeksiyon nedeniyle bozulmuş, ya kırık nedeniyle bozulmuş. Bir de kanser hastalarına kemoterapi yapılıyor. Kemoterapi de kalça eklemini bozuyor. Bizim o 18 yaşında protez yaptığımız hastalar evlendiler, çoluk çocuk sahibi oldular. Bir kısmı hekim, bir kısmı diş hekimi. Halen işlerini yapabiliyorlar. O nedenle kalça eklem bozukluklarında iyi yapılmış bir kalça eklem protezi hastanın normal hayat fonksiyonlarını tekrar yerine getiriyor. Yani bu hasta araç kullanabilir, çocuğuna bakabilir,
işine gidip parasını kazanabilir. Hı hı. Normal hayata döndüren bir güzel bir yöntem. Bu avruz negizgi şığıl tarihi nakti belgisiz, bırak kazırgı teorilerde karaganda bu genetikalık tırgıdağı osu bir jawapta kibir jawapta molekullardın buzluğularından genetikalık akparatların buzluğundan payda bolu mümkün degen bir joramal var. Odan bölek kazırgı tağında bunday odan bölek türlü sebepler payda bolu mümkün deydi. Mısalga bizden erte kezde bunday naukastarga jağa tizelerinin jambas orşıqtarının nemese buğundarının teris nemese şığınğı ornalasular bolu mümkün deydi. Ol anıq şıqpau mümkün, jartılay şığı mümkün. Sonday kezlerde bul naukastarga bizden Kazak'ta da var o, beskiye orap kundaktau. So, kundaktau siyahtı adisterde koldan bağıga kengis beriyede. Odan bölük bizde jana balalardın, ayaqtarın, buğundarın salbıratıp lay neğilatın adister var o. Yani kolunan, ayağınan sülkü siyahtı. Balan sülkide. Ya, osunday adisterde, bu dürüst emes. İmini osunday belgili emes, bırak bunday bir ağaular var nauqas balalarda, bunday adisterde müldem alıp tastağan dürüst nemese koldan bağıga kengis beriyemiz deydi. Odan bölük bunday kezeңдерде жалпы әдістер жаңағы я қателеспесем протез әдісі я жамбас ойық жамбас енді ол иә жағы туылған балдарда сол себептері ал үлкейе келе мысалы кешегі жасаған науқастарды айтып өтті ол толық емес шығуынан яғни орнында орналаспауынан жамбас сан буының орнында орналаспауынан болған нәрсе оның науқасқа ауырсыну береді, қимыл қозғалысын шектелуіне алып келеді ол нәрсе. Жалпы науқастың өмір сүру сапасын ол былайша айтқанда төмендетеді. Төмендетеді ол, иә. Ол нәрсемен өзі жүріп тұруы қиналады, науқас отырып тұруға қиналады. Соның және де бұл осындай науқастарға жамбас сан эндопротез операциясы жасалады. Сонымен қатар жамбас сан эндопротез операциясы травмадан кейінгі болатын ұршықтағы өзгерістер, травмадан кейінгі және де буынның өзінде болатын қабыну аурулары, мысалы, ревматизмнан кейін болуы мүмкін, немесе ревматоидный артритта болуы мүмкін, осы буын ауруларында кездесетін көптеген асептикалық некроз деп айтамыз, қазіргі таңда өте көп кездесіп отыр, тіпті жас балдарда көп кездеседі, 20-30 жастағы адамдарда. Яғни мынау ковидтан кейінгі қан айналым бұзылысынан сан сүйегінің басының мүжілуі. Осындай жағдайларда жаңағы жамбас сан буын эндопротез операциясы өте сәтті жасалып не қылса қорытындысы өте жақсы. Яғни қалыпты өмірге күнделікті еңбегіне машина айдауына барлығына уже болады. Яғни ол физикалық қозғалыстың аз болуынан ба? Жоқ, мысалы жаңағы айтып өткен химиотерапия. Иә, химиотерапия алған науқастарда қатерлі ісікпен ауыратын, оларда да жамбас сан буын уже өзгеріске ұшырайды. Ұшырайды, иә, мүжіле бастайды. Және де ковидтан кейінгі бір сол ковид кезінде мысалы әртүрлі емдер жасалды, және де қанның қоюлануынан жамбас сан мойнының қан айналым бұзылысының әсерінен жамбассан жаңағы сан сүйегінің басының шіри бастауы өз өзінен шіри бастайды былайша айтқан кезде қарапайым тілде айтқан кезде енді оны біз де айтамыз яғни асептикалық некроз деп айтамыз сол нәрселер кезінде жасалатын операция бұл иә жалпы ота деп жатырмыз ғой иә бұл да бір күрделі операцияға жататын шығар осы клиникада тағы да басқа жарақат алудан кейінгі қандай басқа да операциялар жасалады Енді біздің клиникамызда кешегі науқастардан ондай науқастарға да жасалады. Мысалы, жамбас сан буын эндопротездеу, тізе буын эндопротездеу операциялары және де жарақаттан кейінгі кез келген травма ортопедиялық операциялар жасалады. Мысалы, сүйектердің сынуы, сан сүйек бозын, балтыр сүйектерінің, қол сүйектерінің сынуы кезінде тағы да сіңірлері үзіліп енді травмада кездесетін барлық операциялар біздің клиникамызда жасалады. Ең көп сыну қай аяқ па қол ма осы адамдарда енді бір өте көп жасалатын ота жасқа байланысты жасына енді алған жарақатына да байланысты мысалы
алган жарахаты кандай болот соң карай. Үлкен жастагы адамдарда жаңа айтып өткөн сан сүйөгүнүн мойнунун сынуу немесе мынау ийек сүйөгүнүн сынуулары көп кездеседи. Яны ул жас келген адамда кальций дейміз, минералды элементтердің азаюынан болатын, сынықтардың кесірінен болатын оталар. Мысалға адам бір жерін сындырып алды, оқыс құлап кетті. Ол қанша уақыт көлемінде дәрігерге көрінуі тиіс? Оның өзінің бір уақыты бар, Енді дәрігерге... Біреулер бар, ауырмады деп жүре береді, бірақ ол сынған болады, білмей қалады адамдар. Жарақат алған адамның жалпы дәрігерге неғұрлым тезірек барғаны дұрыс. Бізде енді мынау оңтүстікте кішкене жаңа бізде бірінші сынықшыға барады, басқаға барады, сосын барып соңында асқынулармен келіп атады. Асқынғаннан кейін травматологтарға көрсетеді, гангрена болып. Оның асқынуларымен жедел кезінде оның емдегеннен уже асқынулармен емдеген қиындау болып табылады бізге. Неғұрлым жарақат алғаннан кейін, неғұрлым тез барса дәрігерге, соғұрлым бізге де оңай, науқастың да қалпына келуі тез болады соған қарай. Жалпы енді мысалға айтып жатырмыз ғой жаңа, дисплазия деп жатырмыз. Жалпы жарақатта көп мамандықтар бар ғой, мысалы ең көп кездесетін қандай мамандықтар көбінесе жарақат алуға ұшырайды? Hocam bu uzmanlık alanlar böyle her türlü sporçular ya. Gündük yaşamdaki her türlü uzmanlık alanların içerisinde özellikle bu travmatolojik şeylere başvuran hastalar hangi gruplara ait olabilir mesela? Sporcu mu olabilir ya? Mamandıkka bargan gezide kişkenin sahtekten bağlı spesifik olarak. Var mı öyle bir şey? Şimdi ortopedi ve travmatoloji dediğimiz alan artık bugün geniş bir alan. Bunun içinde zaten spor yaralanmaları evet var. Pediatrik ortopedi dediğimiz yani çocuk ortopedisi, çocukların ortopedik hastalıklarıyla ilgilenen bir alan var. Omurga, bel kemiği yani hastalıklarıyla ilgilenen bir alan var. Kalça vidiz hastalıklarıyla ilgilenen bir alanımız var. Bir de el cerrahisi, mikro cerrahi dediğimiz. Yani kopan parmak veya ekstremiteleri tekrar yerine dikmek şeklinde geniş bir alan ortopedi ve travmatoloji. Ve artık dünyada ortopedi ve travmatoloji uzmanları bu alanlarda seçiyorlar, ayrı ayrı çalışıyorlar. Mesela ben kendi ülkemde daha çok omurga, bel kemiği, kalça ve dizle ilgileniyorum. Ama benim ekibimde sadece omuz ve dirsek hastalıklarını yapan, onun tedavilerini, protezlerini yapan bir arkadaş grubum da var. Dünyada artık birçok ülkede vücudun iskelet sistemi dediğimiz, hareket sistemi dediğimiz kemik ve eklemleri oluşturan bu hareket sisteminin bölgesel olarak hastalıklarıyla ilgilenen farklı ortopedistler var. Mesela sadece ayak problemleriyle ilgilenen ortopedist de var. Dediğim gibi sadece bel kemiğiyle başvuranlar evet, çok evet. Olabilir. Veya çocuk ortopedisiyle ilgilenen bir bölüm de var. Mesela bizim hastanemizde çocuk ortopedisi ayrı bir bölümdür. Yani 18 yaşına kadar olan çocukların ortopedik rahatsızlıklarını öncelikle onlar bakar. Bir de tabii ortopedide kemiğin deformiteleri var. Mesela kısa bir kemik olabilir, siz bunu uzatabilirsiniz. Yani 8-10 santime kadar uzatabilirsiniz. Veyahut da deformite dediğimiz eğri oluşmuş bir kemik olabilir. Dizin altında veya diz üstünde siz bu kemiği cerrahi yöntemle düzgün hale getirebilirsiniz. Hı hı. Ama bunların hepsi için ayrı ayrı o alanda çalışan uzmanların olması gerekiyor. Hı hı.
Қазіргі таңда жалпы осы травматология, ортопедия саласы бұл үлкен бір мамандық алаңы деп айтуға болады. Оның ішінде бірнеше бөлімдерді нақты айтуға болады. Яғни ол Түркияда да, біздің Қазақстанда жалпы ортақ. Яғни оны жіктеп айтатын болсақ, жаңа сіздің сұрағыңыздан шығады. Бізге ең көп келетін науқастардың көпшілігі спортшылар әрине, но мынаны да астын сызу керек дейді. Яғни әрбір бөлім бар мысалға, жаңа балалар ортопедиясы немесе ересектерге арналған немесе жаңағы адамның тірек қимыл қозғалыс жүйесінің жаңа қаңқа дейміз ғой соның әрбір бөлімдеріне жауапты мамандар бар мысалға менің өзім Турцияда дейді бел омыртқасы жамбас сондай ақ тізе мен айналсам дейді одан да өте тар спектрмен қатты фокус жасаған то есть қатты маманданған дәрігерлер бар мысалы менің әріптестерім тек иықпен шынтақпен айналысатын сол салаға қарайтын дәрігерлер де бар дейді. Яғни ол жалпы Турцияда болсын, әлемде болсын. Бұл жалпы негізінен осылай жүйеленген дейді, дұрыс қой, Әділшат мырза. Енді бізге келетін науқастар көбінесе тұрмыстық жарақат көп кездеседі. Күнделікті үйде алатын жарақаттар. Сосын жастардың арасында спорттық жарақаттар көп кездеседі. Футбол ойнайды, басқа ойнайды. Одан бөлек жол көлік оқиғасынан көп келеді. Мысалы жарақат деген, яғни жол көлік оқиғасынан болады. Ешкім сақтандырылмаған. Я, Дышат мырза, сөзіңіз аузыңызға бізде хабарласқан көрермен бар екен сұрақ қойып. Я, қымбат көрермен, біз сізді тыңдап тұрмыз. Я, қойыңыз. Мен осыдан инкомның 7-ші жылдары көлік апатына ұшырадым. Сол көлік апатында менде кейіннен білдім бірақ. Разрез сухожилия дейді ғой, мынау тіріздің жүрегі дейді иықтағы. Оның екі шыл деп қалғандарым сол сіздерде сөзге клиникада операция істетке барып жатса кетіп артроскопия деген менің аппаратпен істегенім. Сіңірді алып тастады, қалғырап сіңірді бүйтіп әкеп, титанның ішегенін сүйекке қағып, жаңағындай операция істеп, соны күтіп кетті. Бірақ мен сайын дегенім мұнда қолымды, сол операцияның жаңағы сіңірілген қолымды жоғары үйінді. Сол қолым сияқты жоғары тақанса көтере алмаймын. Мен сайын дегенім сол сіңірді физиотерапевтке келтіруге болған қолым бар ма? Отасы қашан болған? 2005. Отасы қашан болған деп сұрап жатыр. 2005 деді қателеспесем, біраз жыл болып кеткен. 2007. Бірақ әкетіп сұрған мен кейін істеттім, 6-8 жылдан кейін істеттім, кейін білдім. Үйтен ауысыны жүрдім, болмай ойлағаннан кейін. 2005 жылында трафик қазасы яқты. Мен жауап беремін. Соның кейіннен жаңағы неге байтқан ол техника не ма содан білімді түсінікті рахмет сұрағыңызға енді бұл кісіде өзі айтып тұр ең бірінші травматологқа барған кезде зерттеу жұмыстары тағайындалады науқасқа мысалы жарақат алған жеріне қарай емханасында немесінде жаңағы травматологтың қабылдауына барған кезде ең бірінші рентгеннен бастайды рентгенде таза болғанмен мысалы рентген тек сүйектің құрылысын көрсетеді бізге ал буынның айналасында мысалы тізеде иықта бүксідегі сияқты оның қозғалысына жауап беретін жұмсақ тіндер болады оны МРТ зерттеу арқылы көру керек бұл кісіде сол МРТ зерттеуі кеш бардым деп тұр кеш жасалған және де үзілгенін кейін МРТ-ден анықталып ота жасаттым дейді бізде ота жасаған кезде артроскопиялық ота жасалады сіңірді қалпына келтіру немесе искусственный жаңағы синтетикалық сіңір қойып жасалады ол жасалған кезде бізде науқасқа
Міндетті түрде біз жасап шығарғаннан кейін ол кісіні реабилитолог маманға жолдаймыз. Яғни біздің жасап берген отамыз ол кісіні толық қалпына келтіреді деп біз ол нәрсені айтпаймыз. Біз жасап бергеннен кейін ол кісімен ары қарай реабилитолог, физиотерапевт, ЛФК инструктор мамандар жұмыс істеу керек. Ол кісінің жұмыс бұлшықеттерімен жұмысын қалпына келтіруге арналған өзінің жаттығулары бар, физиоемдер бар, соларды тағайындап, оларды міндетті түрде қайта-қайта курс-курсымен алу керек. Сол кезде ол қорытынды болады, яғни результат береді ол. Я одан кейін, отадан кейін бір күтім керек қой, я. Ауыр көтерілу керек. Жауапкершілік аз болған, айтылған жаңа Дилшат мырзаның айтып өткен емдері толыққанды жасалмаған, сол үшін осындай теріс нәтиже, оны енді операциядан көруге болмайды деп отыр. Жоқ, ол теріс нәтиже емес, ол толық емі аяқталмаған. Реабилитологқа барып, ЛФК инструктор, физиоем, соларды қайта-қайта қабылдап, қалпына келтіруге болады ол кісіде. Соны жасау керек. Я мысалға бір жерін сындырып алып, емделеді, ота жасайды, бірақ белгілі бір уақыттар өткеннен кейін ол жерді сындырған жер бәрібір сыздап, ауырып жүретін адамдар болады да. Сондай жағдайда не істеу керек? Ондай жағдайда енді ол барлық кезде емес, енді мысалы сынған жер басында мысалы әлі бітуі толық аяқталмаған кезде ауырсыну береді. Ол кезде емханасына барып немесе қазір көп қой мынау не дейді ана частный жекеменшік емханаларда физиоемдер бар, реабилитациялық емдер бар, соларды қайта-қайта қабылдау керек. Сол кезде ол қалпына келеді, толық қалпына келеді ол. Ал енді бір осымен жақында бір сынудың бір түрін естідім да, құйымшақтың сынуы деген. Өзім жақында таныстым сонымен. Көп адамдар құйымшағын сындырып алады, бірақ ол білмейді. Оны сындырып алған білмейтін адамдар болады екен. Ол құйымшақтың сынуы туралы толығырақ тоқталсаңыздар, ол қандай жағдайларға апарып соғады деген сияқты. Құйымшақтың сынуы көбінесе әйелдерде кездеседі. Себебі мысалы оның себебін былайша қарапайым тілде айтқанда мұзда кетіп баратады, отырып қалады, құлайды, сынады. Оны басында ол құйымшақ бір организмде былай бір қызмет атқармағандықтан басында тек ауырсыну береді, шыдайды, сонымен кетеді ол. Ал кейін барып уже рентген бірінші түсірген кезде оның қисайып біткенін, немесе жаңағы дұрыс емес біткенін, сынғанын көруге болады. Құйымшақтың сынуы сол отырып қалып, мұзда, неде, тайғанақта, содан отырып қалудың әсерінен болатын сынық. Оның бір кері әсері бала тууға баратын әйелдерде кішкене қиындық туғызуы мүмкін. Жоқ, сынған құйымшақпен өмір сүріп жүре береді да, иә? Жүре береді. Бірақ оның қиын кездері бар. Мен солай естідім, салдары бар. Салдары оның тек қана науқасқа дискомфорт береді, бөл береді. Ал бірақ ол ота жасалмайды. Ота жасалады, оны әртүрлі ота жасалады. Ота жасалуға алып келетін жағдайларында ғана жасалады, иә? Ота жасалатын жағдай болады, егер де науқаста бірнеше жылдың көлемінде консервативті ем көмектеспесе, ауырсыну қайта-қайта бере берсе, науқасқа отырған кезінде басқа кезінде дискомфорт берсе, құйымшақты алып тастау отасы жасалады. Ал құйымшақты алғаннан кейін адамның жағдайы қалай болады? Мен естуім бойынша жүруіне бір кедергі тигізеді дейді. Ыңғайсыз жүреді, жүре алмай қалады деп те естідім. Жоқ, ол жүруге ол құйымшақтың бір рөл атқармайды. Жүріп жүре береді. Организмде ол алып тастайды да орнына қоймайды ма басқа темір сияқты дүниелерді? Жоқ, ол бір қызметі оның көп емес. Тек бала босану. Бала босану кезінде әйел адамға қиындық тудыруы мүмкін. Ал былайынша оның ешқандай несі жоқ, оның қызметі жоқ. Иә, қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Біз енді қазір көрермендерге түсінікті болу үшін экранға бірқатар суреттерді беретін боламыз. Бұл жерде жаңағы осы біздің Түркиядан келген мамандарымыздың жасаған оталары бар. Иә, жалпы клиникада жасалатын бірқатар оталарға байланысты түсірілген рентгендер. Осыған байланысты қажетті сұрақтарды қойып талқыласақ, осы сурет
Бул кимнин жаңага сүйөгү? Бул суроого жооп берсеңиз. Ата билемиз. Яш саны болот, сотор көрсөңүз болот. Сиздер шаш болсун. Жаңа гана Дилшат мырза айтып кетти, я? Бул айыл адамдын жамбас сүйөгү дедиңиз, я? Жок, омурткалар. А, омурткасы. Бул бир омурга деформитеси, биз буна кифоз диyoruz. Бул конженитал бир кифоз. 90 derece neredeyse 90 derece omurga açılanmış. Buna bağlı olarak tabii bu kız çocuğunda yürüme bozukluğu başlamış. Yani felç gelişmeye başlamış. Tabii bunu engellemek lazım. Bunu engellemek için de şu MR'da gözüken bu ana sinir, spinal cord dediğimiz siniri de gevşetmek lazım. Hem eğriliği düzeltmek lazım. Bu 13 жасар кыздың жалпы көрінісі, снипкалық көрінісі, яғни бұны біз кифосколиоз деп атаймыз. Және де бұл жерде көріп отқандарыңыздай, омыртқа бағанының 90 градусқа майысуынан пайда болатын өзгерістер, қалыптан тыс өзгерістер. Және де бұл жердегі осы бір ақаудың әсерінен осы 13 жасар қызда оның фельш деп айтылады, яғни жүруіндегі бір қимыл қозғалысының төмендеуі. Төмендеуі пайда болған. Және де бұл бұл науқасты емдеу үшін бізде мына жерде көрсетіліп отырған осы омыртқадағы канал нервтерді кеңейту жұмыстары жасалу қажет болды және оны жасадық. Бұл қатты бір қисайып тұрған сияқты көрініп тұр. Дұрыс қой, а? Дұрыс көріп тұрмын ғой. Иә. Бұрдағы ресімде бая бір майысмыш, яда бір эйри бір. Оны қалай жасалды ота? Бұдан кейінгі операция насылды? Бұдан кейінгі суреттері болса? Иә, осыдан кейінгі суреттерді көрсетсеңіздер. Осы қыз ғой, иә? Бұл қыз мида азынша. Бұған ота қалай жасалды? Хастаның көрінісі сырты. Арты бөлігінен көріністері науқасымыз болса, алдыңғы көрген суретіміз көріністегі суреттер. Яғни бұның осы арқа бел омыртқасының қалыптан тыс майысуынан, 90 дәрежеге майысуынан пайда болған өзгерістер. Ол неден пайда болады? Дұрыс әлде генетика ма? Бұл генетик соныштан меданама келмеш, яда яғни бұның ол үшін неден олмыш, яғни себебі недір? Бұнлар генетик недене бағлы олабилир, ондара конженитал диyoruz. Генетикалық себептерге байланысты. Туберкулез хасталына, яғни омыртқадағы инфекциона бағлы олабилир. Веяуд да кечірілмиш кыра бағлы олабилир. Bunun nedeni daha çok bir geçirilmiş enfeksiyona bağlı, bir tüberküloz veya başka bir enfeksiyona bağlı olduğunu düşündük biz. Bu негізі генетикалық та болуы мүмкін, нақты себебі басында да айтып өттік, нақты себебі белгілі болмауы мүмкін, яғни туберкулез сияқты аурулармен ауырған науқастардағы осы омыртқа жұлынының зақымдануына немесе оның қабынуы сияқты әсерлерден пайда болуы мүмкін, немесе бұл жерде пайда болған қандай да бір жарық сынықтардан да пайда болуы мүмкін дейді. Бұл қызға енді жүйелі түрде операция жасалып тұрады ма, жоқ бір ғана рет жасалады ма? Бұл қызға, яғни бұл систематик бір ардышлык амилятлар ма япылар, яда бір керелік япылды тедави көрді ма болан? Шымды біз бұны бұл халде көрдік. Бұл халде көрдіктен сонра тек бір амилятта бұны дүзетмек мүмкін. Ама ардышлык амилятлар да япылабилир, о бір тәрчі. Ама бұл шекілді олдуы кебі бір білгісайарда röntgen üzerinde yapılacak bir planlamayla, burada röntgende görüyorsunuz orada kırmızı noktalar var. Burada nasıl bir tedavi yapacağımızı önceden işaretliyoruz, belirliyoruz. Acaba bu yapacağımız tedavi tek seferde yeterli olacak mı, ona bakıyoruz. Tek seferde yeterli olursa tek biz seferlik bir ameliyatta bunu düzeltiyoruz. Biz науқасымызда негізінен осы деңгейде көрдік, осы бір жағдайда келді дейді. Және де бұл науқасқа жалпы ол негізі бір реттік операциямен жасауға мүмкіншілік бар. Бірақ бірнеше, сіз айтып өткендей, бірнеше арт-артына жасалатын операциялармен де емдеуге болады. Бұл науқастың немесе дәрігерлердің таңдауына байланысты дейді. Мына жерде көріп отқан суреттеріңізде дәл осы науқастың омыртқа жотасындағы пайда болған деформацияларды арнайы нүктелермен осы технологиялардың көмегімен белгілей отырып, бұларды бір реттік емдеуге бола ма, әлде осы бірнеше реттік операциялармен қалпына келтіре аламыз ба деген жоспарларды біз
жасайбыз алдына. Бул кыздын мына умурткасын кичкене болса да, булай дурстауга болот ма? Жалпы ага мүмкүнчүлүк бар ма? Э, дурстауга операция. Мына уже отадан кийинки жагдай ма? Отага дейинги. Дейингиси? Аа. Бул алдын келесі сүрөттөрдү көрсөтсөңүздөр. Жоспарын айтып жатыр. Басында осындай болган, мындай жоспарлар жасап, операция кези. Мына осы операциянын кези, э? Келесі сүрөттөрдү көрсөтсөңүздөр. Келесі сүрөттөрдү көрсөтсөңүздөр. Амилиятта en son hal değil mi? Ha, en sonu düzeltilgen... Ama düzeltilgeni, ya? Yani oranına, kalpına geldi, ya? Ameliyattan sonra. Kelesi süretleri kursak? Bir de bu ameliyatlarda bu ana sinirin, spinal cord dediğimiz bel kemiği içindeki sinirin sinyallerini, yani çalışıp çalışmadığını da görmek gerekiyor. Onun için özel bir nöromonitör dediğimiz özel bir sistem gerekiyor. Onu hastanın vücuduna kuruyorsunuz. O ameliyat esnasında size o sinirden gelen sinyalleri gösteriyor. Sinyal varsa durum iyi demektir. No, науқастарға осы аталған операцияны отаны жасау үшін алдымен ол омыртқа жотасының ішіндегі нерв жүйелері бар. Осы нерв жүйелерінің электр жағы сигналдарды беру қабілетін зерттеу үшін осындай аппараттар арқылы нейромонитор деген аппаратқа салып оның жаңағы сигналдарды беру, тарату қабілетін зерттейміз. Егер сигналдар келіп тұрса, науқастың осы жүйке жүйесінде көп бір зақымдану жоқ деген қорытынды жасай аламыз. Және де операцияны соған қарай жасайды, немесе ыңғайланады. Тағы да суреттер болса? Бұлардың барлығы жаңа аталып өткен омыртқа жотасындағы нерв жүйелеріне жасалған. Нейромонитор. Мынау сол ота, иә? Иә. Бұл айна амилиатта, деймі? Evet, evet. Дәл сол ота кезіндегі. Амилиатта сигнал бір кетті. Біз де табі телаштандық, ама сонра түзеттік сигналды. Қанша сағатқа созылды? Операция кезінде дейді, осы жаңағы біз айтып өткен сигнал берілу процестерінде бір қателіктер болып, дұрыс кетпеген кездер болды. Сол кезде біз қатты уайымдап не қылдық, бірақ кейіннен ол түзелді. Сөйтіп операциямызды ары қарай жалғастырдыңыз. Не қадар сүрмеш бұл амилиат? Тахминді 8-9 сағат. 8-9 сағатқа ұзаған жасалды, иә? Ота. Тағы да суреттер болса? Son hal bu da. Now kingisi. Ameliyattan sonraki bu öncesi. Yani, operasyonu kingisi. Öncesi bu sonrası. Yani oranına keldi. Kalpına keldi. Benim de karap tırıp, körülmen retindegi oyum, jağağa omurtka osılay, kesip olsa, ol adamın bir tınıs alığına da asir etetin siyaqtı, ya? Hocam, bu örüntüye bakarak benim, yani sanki bu şey değil, yani kendi şahsi düşüncem bu önceki durumlar insanın nefes alma solunum yollarına da mı etkiliyor diyor? Bu çok solunum yolunu fazla etkilemez. Bu kadar fazla eğilme ileride ilerleyici felce neden olabilir. İlerleyici felce, yavaş ilerleyen bir felce neden olabilir. Çünkü eğildikçe oradaki ana sinir sıkışır. Burada faydasını çocuğun biraz boyunda da uzama olduğunu görüyorsunuz. Hı hı. Gövde boyu uzuyor çünkü katlanan gövde düzeldiği zaman uzamış oluyor. Яғни бұл мына көріністегі науқасты айтатын болсақ, яғни бұндай омыртқа жотасының иілуі ол тыныс алуға қатты әсер ете қоймайды, бірақ дегенмен бұл иілулер немесе бұл деформация науқастың алдағы уақытта нерв жүйелерінің қысылуына нәтижесінде жаңа фельш дейміз, қимыл қозғалыстың төмендеуіне немесе мүлдем азаюына алып келуі мүмкін. Одан бөлек мына операцияның тағы да бір көздеріңізге де көріністен көрініп тұрғандай, мына иілген омыртқаның түзелгендіктен оның бойының ұзаруы немесе қалыпқа келуі сияқты көрінеді, байқалады. Иә, тағы да суреттер бар ма? Бұл қалай? Бұл қандай ота? Аштаның бұл рентгені амилиат өнжесі. Бұл да табы бұны түзетмек үшін видалар, рот дедім чубук, бір де ön тарафа кафес қоймақ керекіо. Чүнкі кеми бір şuradaki esas bozukluğu yapan kemiği komple çıkardığımız için komple çıkarıyoruz. Bunun yerine buraya bir kafes koymak gerekiyor. Bunu az önce sel burun kürsetken naukasımızın del sol körünüsü, bu nacide rentgen körünüsleri. Және де бұл жерде осы операция кезінде қолданылған жиһаздар немесе жаңағы емдеу әдісі деп айтуға болады. Мына жерде бұлар арнайы осындай түзетуші
biz tiske koyatın brekettler sıyakta arnayı omurtka jotasın tüzüytin arnay neler mınday arnay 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 osunda şuruptar men qatırlat jäne de mına jerge biz arnay bir torşa koyamız bunun da mağızı öte zor ötkeni mına aymaqtağı kibir omurtkalarda ne qılğan jöndü alu dedi mi алып тастайды. Алып тастағандықтан, бұл жерлерде ана арнайы осындай торшалар қояды, яғни амортизатор сияқты сондай бір қасиет беру керек, білесем. Жақсы, егер фото осымен бітсе, орнымызға жайғасайық, бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық. Ал енді осындай, бұл да енді бір ерекше отаның түрі ғой, тағы да осындай қандай да бір жасалатын операциялар бар атап өтсеңіз біз мысалға маған көрермен ретінде жалпы бірінші рет көрдім өте бір қызық болды иә себебі осындай немен кейінгі жаңағы нәтижесі өте жақсы деген сияқты тағы сондай қандай оталар жасалған бұл біздің сіздің көрсетердіңіз яплан амилятларын ресімдеріне бакарак яғни бұл бір менің ilk defa көрдім ilginç ve faydalı olan bir ameliyat teknikler bunun dışında yapılan özel ya da modern farklı bir ameliyatlar hakkında bilgi verebilir misiniz? Şimdi omurga cerrahisinde meslektaşım Dilşat da bilir. Omurganın her tür eğriliklerini bugün düzeltmek mümkün. Sadece bu gördüğünüz örnek vaka değil. Bunun benzerlerini düzeltmek mümkün. Ortopedi ve travmatoloji insan hayatına, insan sağlığına neler sunuyor? Daha önce bahsettik, bozulan bir kalçaya eklem protezi yapmak mümkün. Bozulan bir dizeyine eklem protezi yapmak mümkün bugünkü teknolojiyle. Yine omuz eklemini değiştirmemiz mümkün. Omuzun iki tür protezi var. Omuzda da uygulanan protezler var. Bunun dışında daha önce bahsettim kısa bir kemiği ortopedik teknikleri kullanarak uzatmak mümkün. Özellikle tümör hastalarında yani kemik kanseri vakalarında özel tümör protezi dediğimiz bir kemiğin komple tamamen yerini alan bacak kemiğini komple çıkarmak gerekir bazen bazı tümörlerde, kötü huylu tümörlerde. O zaman ortopedi travmatoloji nasıl bir tedavi sunuyor? O çıkarılan kemiği yerine alan bir protez uygulamak mümkün. Bunlara da tümör protezi deniyor. Yani bugün şunu söyleyebiliriz. Ortopedi ve travmatoloji aslında hayat kalitesini yükselten bir cerrahi. Bir hasta herhangi bir nedenle artık hareketsiz hale gelme durumu varsa, işini gücünü yapamıyorsa, yürüyemiyorsa ortopedi travmatoloji belli ameliyat teknikleri, belli teknolojiler kullanarak bu insanları daha iyi yaşayabilir, daha iyi hareket edebilir hale getirir. Bir de pediatrik ortopedide de ileride oluşabilecek bozuklukları çocukluk çağında önlemek mümkün. Жалпы Дилшат әріптесіміз де жаңа айтып өтті. Жалпы ортопедия травматология саласында жаңа көрсеткеннен бөлек көптеген мынау емдеу стратегиялары, емдеу әдістері қазіргі таңда жетілген. Яғни бұның арасында яғни дәстүрлі түрде қолданылатындар да бар. Мысалға айтатын болсақ, мынау сүйектің, мынау иық белдеулерінің буын аймақтарын, иық буын аймақтарын ауыстыратын арнайы екі түрлі протездер қазір кеңінен қолданылады. Тізе аймақтарының, мынау тізе аймақтарының буын ауыстыру протездері көбірек дамыған. Сондай-ақ, мысалы қазіргі таңда мынау остеосаркома дейміз, сүйекте пайда болатын қатерлі ісік аурулар бар. Оларда мысалға сүйектердің шіруі немесе тасуы сияқты кезеңдерде ол сүйектердің жамбас сүйектерінің
bütün deyip aytaymız, yani toluğumen ауыстыруу қажет ететін операцияларды осы именно біздің салада ортопедия травматология саласында сондай операциялар кеңінен жасалады және де бұл жалпы сала халықтың яғни салыстыруға келмейді бірақ дегенмен басқа салалар қарағанда халықтың осы науқастардың өмір сапасын жақсартуға яғни болады мүмкіндігі шектелген осы бір аурулардың осы бір бұзылыстардың әсерінен қимыл қозғалысы төмендеген сондай науқастарды өзінің ескі қалпына келтіру үшін қызмет жасайтын жалпы хирургияның тамаша бір саласы дейді. Қымбат көрермен, біз бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Я енді қазір ғана айтып отырмыз ғой, тізенің операциясы жасалып жатыр, сүйектің қисаюы деп. Енді осыған Дилшат мырза, сіз толығырақ тоқталып кетсеңіз. Тізе буыны жалпы үлкен жастағы адамдарды естіп атамыз күнделікті өмірде аяғым қақсайды, тізем қақсайды деген шағымдарын көп айтады науқастар. Ол жалпы қазір бұрын еді ол 60-70-тен кейін айтатыны, қазір уже 40 жастан кейін айтылады. Оның себебі де қазіргі таңда бір жалпы күнделікті мынау нейді режим дүния дейміз, не дейміз, солардың дұрыс болмауынан, артық салмақтың көп болуынан адамдарда және де күнделікті жұмыстың қимыл қозғалыстың тізе буында аз болуынан болатын осындай тізе буындағы шемішектің жемірілуіне алып келеді. Жалпы біздің клиникамызда жасалады үлкен жастағыларға, мысалы тізе буыны деформациясының өзінің сатылары болады. Бірінші, екінші, үшінші, төртінші сатыларында дәрежесіне қарай, яғни үшінші, төртінші дәрежелерінде тізе буын эндопротез операциясы жасалады. Ал оған дейін жасалатын біздің клиникамызда жалпы операция жоғары тибиалды остеотомия дейді, яғни аяқтың қисаюын түзулеу, яғни түзулеу арқылы тізеге түсетін күшті азайту, яғни дененің салмағының түсетін күшін азайту, тізені дұрыстау, тізені түзету арқылы ол операция да жасалады бізде. Жалпы оған ең бірінші травматологқа, ортопедке барып дұрыс тексеріліп, тексерулерден өтіп, уақытылы тізе буыны енді ауыра бастаған кезде рентген, МРТ зерттеулер жасатып көрінген дұрыс. Яғни неғұрлым ерте жасалған емнің ертеңгі күндегі қорытындысы, несі, результаты жақсы болады соған қарай. Ал тізе буын эндопротез деген ол, яғни соңғы этапта жасалатын операция. Оның да қызметі жаңағы науқастарда күнделікті, мысалы апаларда ауырсынуды болдырмау, жалпы тізенің бүгілуін қалпына келтіру, және де күнделікті өмір сапасын жақсарту мақсатында жасалатын операция. Ол соңғы этапта жасалады. Ол операцияларды біздің клиникамызда күнделікті жасалып жатқан операциялар. Я енді қазіргі таңда травматология мен ортопедияның мүмкіндіктері қандай? Барлық құрал жабдықтар жеткілікті ме әлі де? Енді мүмкіндіктері күнделікті дамудамыз ғой. Күнделікті дамудың үстінде жасалып жатқан операцияларымыз, күнделікті жасалып жатқан операциялар көп, өте зор мүмкіндіктері. Лазерні операция дейді, артроскопиялық операциялар тізеге, иық буынына, және де мынау соңғы осы заманауи операциялар, эндопротездеу операциялар барлығы жасалып жатыр. Яғни Түркиядан тәжірибе алмасып жатырсыздар, иә? Түркиядан келетсіздер, барасыздар, иә? Жаңа ағайымыз да айтып өтті, біздің осы қазіргі бір апталық Қазақстанға жасалған, яғни біздің Қожа Ахмет Ясауи атындағы халықаралық қазақ тілі университетіне жасалған іссапарымыздың, яғни клиника диагностикалық орталығына жасалған іссапарымыздың негізгі себебі осы бауырлас қазақ елімен, осы Қазақ Түрік университетімен мамандармен білім алмасу. Білім деп айтуға болмайды, тәжірибе алмасу. Яғни бұл жердегі мамандардан үйреніп, болмаса өзіміздің жаңа нелермен, тәжірибелермен алмасу деп. Жаңа бір нелерді енгізу. Иә, енгізу мақсатында.
Yani bizim üniversitemiz bu yolda köp mümkünçülükleri var. Yani sol mümkünçülükleri paylanıp jatır deyip aytuğa tolık negiz var. Yani bugün osı apta boyunca bizim klinika diagnostikalık ortalığımızda osı травматолог, ортопед мамандардан бөлек osı лор, yani kulak, мұрын, осы өңеш жолдары мамандары да келіп, арнайы осы жетілген заманауи біздің мамандарымызбен бірлесе отырып, соңғы үлгідегі операцияларды жасауда. Я енді қазір келесі тақырыпты осыған өзіңіз айтып кеттіңіз, арнайтын боламыз, я, яғни Түркиядан бізге тек қана травматолог мамандары емес, яғни лор мамандары да келіп, өзгеше операцияларды жасап жатыр. Мехмет Мырза бізге студиямызға келіп, Тілшат Мырза, Нұрсұлтан Мырза жалпы сұхбат беріп, арнайы уақыттарыңызды бөлгендеріңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Ал қымбатты көрермен, біз қазір ғана айтып өттік, жарақатқа өте бейім мамандар туралы спортшылар деді. Жалпы жарақатқа кім, қай мамандық иелері өте бейім, сол туралы қысқаша сюжетке зер салсақ. Кез келген ортада пайда болуы мүмкін жағдаят. Бұл уақыт, орын, ағза тіпті жас пен жынысты да таңдамайды. Аңдамай басу, жылдам әрекет, оқыс оқиға барлығы да осы дерттің кілті. Қысқы спорт түрінің жазғы спорттық ойындармен салыстырғанда танымалдылығы әлдеқайда төмен. Оған қоса ақ қар, көк мұз үстінде өнер көрсететін саңлақтардың жарақат алу қаупі де тым жоғары. Осы ретте қысқы олимпиадаға қатысатын спортшылардың қай спорт түрінен жиі жарақат алатыны бәрімізге қызық болар. Ендеше бірге білейік. Бірер жыл бұрын британдық зерттеушілер British Journal of Sports Medicine журналына жарақат туралы қысқы спорт түрлеріне арналған арнайы постты жариялаған болатын. Олимпиадалық бағдарламалар ішіндегі сырттай қауіпсіз көрінетін керлинг қауіптілік деңгейі бойынша биатлон, конькимен жүгіру, шана спорты сияқты спорттардан жоғары тұрғанымен шаңғымен, трамплиннен секірумен қатар орналасқан. Жарыс кезінде не жаттығу барысында осы спортпен айналысатындардың 4% немесе 25 керлингшінің біреуі міндетті түрде жарақат алады екен. Ғалымдардың жүргізген зерттеуіне сүйенсек, ең қауіпті спорт түріне сноуборд, кросс жатады. Бұл жерде спортшылардың кем дегенде 35% ірілі ұсақты жарақат алады. Ал екінші қауіпті спорт қатарына фристайл, яғни ски, кроссинген. Биатлоншылардың жарақат алу коэффициенті ең төменгі орында. Олардың шаңғымен жүгіріп, винтовка атса да, оның пайыздық көрсеткіші бар жоғы 1% құрайды. Биатлонның алдында шана спорты тұр. Бұл спорттағы жылдамдық сағатына 147 шақырымға жетсе де, бобслей мен скелетоннан қауіпсіз. Осыған қарамастан шанашылар өз спортын мұздағы формула 1 деп те атайды. Олардың жарақат алу көрсеткішін ғалымдар 2% бағалады. Осы шамалас қауіптілігі бар спорт түріне могул, шаңғы, қос сайысы да жатады. Олимпиада қарсаңында немесе дүбірлі дода өтіп жатқан уақытта спортшылар жаңа нәтиже көрсетіп, рекорд жаңарту үшін барын салатын айқын. Ең қызығы турнирдің фавориттерінен гөрі аутсайдер саналған спортшылар көп жарақат алады екен. Міне, жиі жарақат алып дәрігер көмегіне жүгінетін жандар осындай салаларда қызмет атқарады. Алайда бұл бір парасы ғана, себебі әлемде қауіпті әрі қызықты мамандықтар өте көп. Қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Қазір ғана біздің студиямызға келесі қонақтарымыз келіп жайғасты. Сіздерді таныстырып өтейін. Халықаралық Қазақ-Түрік университетінің клиника диагностикалық орталығының жоғары санаты дәрігері оториноларинголог Илхам Дадашев мырза және Стамбул университеті Жерах-Паша медицина факультеті құлақ, мұрын және тамақ аурулары бөлімінің білікті дәрігері профессор доктор Харун Жансыз мырза. Студиямызға қош келіпсіздер. Жалпы Харун Мырза, біздің Түркістан қаласына рухани киелі шаһарымызға қош келіпсіз. Саламатсыз ба? Я, енді бұнда келуіңіздің бірден бір себебі, енді тәжірибе алмасу барысы, сонымен қатар осы жақында бір жасалынған мұрынға байланысты, я, қателеспесем, ота болатын. Осы отаға толығырақ тоқталсаңыз. Ожам, мен айтып өтіп кетейін. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Енді бұл кісіні таныстырып алдын ала таныстырып өтіп кетейік. Кендіңізді таныстыра білсеңіз. Evet. Адым Харун Жансыз, Истанбул Университеті, Cerrahpaşa, Cerrahpaşa Тұп Факультеті, Кулак Пұрмаз ана білім далы да görev yapıyorum. İstanbul'dan, Türkiye'den geliyorum. Ama Türkistanlıyım. Kendimi Türkistanlı olarak görüyorum. Zira buraya benim 5. gelişim.
Türkistan bizim Türk dünyasının manevi başkenti. O yüzden burada olmak, Hoca Ahmet Yesevi'nin himayesinde, gölgesinde olmak, huzurunda olmak bizim için büyük bir onur, büyük bir mutluluk. Ben Harun Cansız, İstanbul kalasından gelip durum. Türkiye Respublikası'ndan Cerrahpaşa Üniversitesi'nden gelip durumun. Негизи мен Түркістандықпын деп жатыр. Бұл Түркістанға 5-ші рет келуі хожамыздың. Сол Ахмет Ясауи бабамыздың келіп, соның өмір сүрген жеріне, соның жатқан жеріне келу бізге өте бір үлкен бақыт деп есептеймін дейді. Bizler burada Ahmet Yesevi Üniversitesi Mütevelli Heyeti'nin başkanlığınca düzenlenen Anayurt'tan Atayurt'a Sağlık Köprüsü projesi kapsamında Türkiye'den çok değerli hocalarımızdan oluşan bir ekiple gelmiş bulunuyoruz. Bizim burada bulunmamıza vesile olan bu kardeşlerimizle, kardeş ülkede bulunmamıza vesile olan emeği geçen herkese, başta Mütevelliyeti Başkanımız Muhittin Şimşek ve Sayın Rektörümüz Canar Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Bizim bu kelimimizin sebebi ana yurttan, ана жұрттан ата жұртқа денсаулық көпірі деген бағдарлама бар. Сол бағдарлама арқылы Түркиядан осы Түркістанға Ахмет Ясауи университетіне, соның клиникасына келіп, осы Түркістан халқына, осы жердегі дәрігерлерге жаңағы практика алсу, үйретім, жаңағы әртүрлі дәрістер беру, тәжірибе алсу осындай бағдарлама аясында келіп отырмыз. Сол бағдарламаны бізге қойып берген, осындай бір бақытты сезіндірген бізге сол университетіміздің басшылықтарына, Мұхиттин Шимшек мырзаға және Жанар ханымға үлкен рахмет айтамыз. Çok güzel, çok verimli ve çok yoğun bir program oluyor. Meslektaşlarımızın katılımıyla seminerler, tartışma ve ameliyatlarımız devam ediyor. İnşallah bu tür faaliyetlerin arkası gelir, devamı gelir. Karşılıklı bir görüş alışverişi içerisinde güzel şeylere vesile oluruz. Ben tekrar teşekkür ediyorum herkese. Өте бір қызық, әдемі және кішкене шаршаңқыда операциялар болып жатыр, семинарлар болып жатыр, сол тәжірибе алмасудағы әртүрлі сұрақтар болып жатыр. Осы бағдарлама аясында біздер келіп осы жерде тәжірибе алысып, осындай бір көмегіміз тигенге өте қуаныштымыз. Енді қазіргі мысалға отаға тоқталайықшы. Мен таңғалып отырмын атын естігенде, мұрын маңы кистасын тіліксіз алу дейді. Ол қандай операция? Bizim önceki fes ameliyatımız var ya. Evet. Onunla bir konuşalım diyor. Fes yani endoskopik sinüs cerrahisi. Evet. Yani şeysiz, bir süresiz. Evet. Kesiksiz, tiliksiz şey yapın yani evet. Ameliyat diye. Evet. Yani bizim kulak burun boğaz alanında özellikle son zamanlarda endoskopların devreye girmesiyle daha önce birçok ameliyatı kesiyle dışarıdan açarak yaptığımız pek çok ameliyatı artık sadece hastanın burun deliğinden girerek yapabiliyoruz. Bunlar bir basit, en basitinden bir sinüs ameliyatlarından, poliplerden başlayıp ama tümör ameliyatlarına kadar, hatta burundan, sinüslerden başlayıp beyne de kısmı giren tümörlerde bile artık hiç hastanın yüzünde herhangi bir kesi olmadan, bir cerrahi bir iz bırakmadan tamamen burun boşluğundan girerek bu kitleleri, sinüs hastalığını ya da tümörü her neyse içeriden çıkarma imkanı bize veriyor. Biz aldın talikbeyin кесіп операция жасайтын болсақ, қазіргі заманның жетістіктері осы мұрынның тесігі арқылы видеокамерамен кіріп, ішіндегі киста, полиптер бар, сонымен қатар өсінділер, әртүрлі ісіктер. Осы аденоид дегенде жатпай ма осыған? Жоқ, оған жатпайды. Ісіктер бар, басқалардың. Сонымен қатар осы мұрын арқылы кіріп, миға да операция жасауға болатын сондай дәрежелері бар. Біз кеше жасадық, осы профессормен бірге жасағанымыз науқаста, мен енді айтып түсіндіріп өтіп кетейін. Түсіндіре беріңіз, иә. Науқаста 2-3 жылдан бері бас ауру мазалап жүрген. Бас ауырғаннан кейін жаңағы компьютерлік томографияға барып түскен. Сол түскен кезде оң жақты гаймар қуысы дейміз, гайморит дейміз, созылмалы. Сосын негізгі қойнау дейміз, ол
мыйга жакын турат. Сол жерде эки кистаны аныктадык. Сол мен бизге келди. Сол Казак Түрк клиникасына келип каралып осы кисилерге биз дайындадык келүүнө. Биз бул кисилер менен ар кашанда хабарлашып отурабыз. Кандай кыйын жагдайлар болсо, бул кисилерге жиберебиз. И сосын наукастарды бул кисилердин келүүнө дайындайбыз. Сол бир үлкен операция болду. Жаңағы тіліксіз сол видео камера арқылы сол негізгі синус дейміз, содан кистаны, сосын оң жақты гаймар қуысындағы кистаны алу отасы сәтті. Илхам мырза, сөзіңіз аузыңызда, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәлематсыз ба, сіз тыңдап тұрмыз? Телефон ашылады, сетем. Тыңдап тұрмыз? Сәлематсыз ба? Сәлеметсіз бе? Рахмет сұрағыңызға. Рахмет, хожам, şu soru Sarıaş diye bizim şey var, şehir var yanımızdaki şeyde. Taşkent'te şeyde. Oradan soruyor da burunda birazdan şey sinüzit gibi akıntılar var. Ameliyat yapmamızı nasıl olur yani? Evet. Sinüzit bir enfeksiyon hastalığı bir kere. Bunu söyle istersen. Sinüzit degen bu kazırgı surak birgen kisi de sinüzit degen avru bal bu infeksiyalık avru. Yani infeksiya tüsüden payda bulatın avru. Ama eğer tedavi edilmezse, önlem alınmazsa çok ciddi komplikasyonlara, gözle ilgili, beyinle ilgili, yani körme kaybından beyin absesine, menenjite kadar giden çok ciddi, hatta ölümcül komplikasyonlara sebebiyet verebilen bir hastalık. Bu cana sinüsit degen, su gaymarit degen, bizim tilde, halk tilinde aytılatın gaymarit degen avru, bu yemdelmese közge aser etet, mıyga aser etet, son cana katta erindese mıyga da ötüp ketuu kaupu var de, sol üçün onu yemdelu kerek. Sinüzitte genellikle bir hazırlayıcı bir neden vardır. Bu genellikle burnu tıkayan, sinüslerin havalanmasını engelleyen bir patolojidir ki en başta burun kemiğindeki erlikler, deviasyon dediğimiz erlikler. Çocuklarda ise burun boşluğunu arkadan tıkayan geniz eti ya da badem işlerinin büyük olması arkadan tıkamasına bağlı olarak sinüslerin havalanmasının bozulması. Bu sinüsit degen avrumuz neden payda boladı? Деген сұрақ болып тұр. Қандай жаңа әсер етеді? Қандай сыртқы болмаса ішкі мұрынның құрылысында әсер ететін бізде сондай жағдайлар болады. Біріншіден сол синусит дегеніміз бұл мұрын маңы қойнаулары бар. Соларға әр қашанда біз дем алып дем шығарғанымызда ауа кіріп шығып тұру керек. Сол ауа кіріп шығуға жаңағы препятствия дейміз ғой. Нелер болмау керек, қарсылықтар болмау керек. Оның бір себебі мына мұрын ішінде шеміршектің, сүйектердің қисаюы, әртүрлі травмалардан немесе жаңа полиптердің өсуі немесе жас балдарда жаңа сіз айтып өткен аденоидта болуы мүмкін. Ол жаңа мұрын жұтқан жақ-жақтан жауып қалады да солардың ішіне ауа кіріп шығуына кедергі жасайды. Сол себепті бұл ауру дамиды. Бір дер önemli себеп те аллергияның болмасыдыр. Аллергия болуы мүмкін. Аллергияле бұл бұрындағы бұл анатомик бозуклығын бірлікте болмасы олайды да хазландыран, да травматик хәлге кетірген бір себеп. Böyle bir durum varsa olay daha ciddi, daha problemli demektir. Murunun içindeki kurulum, anatomiyel kurulumlar buzulatın bolsa, cana kıyısıklar bolatın bolsa, murunun şemirşeği kıysaysa, süyüğü kıysaysa, cana sinuslar diyemiz, cana koynalarga ava kırıp çıkıyor. Şekteliyip de bu sonun içinden cana sinusit gaymarit degen auru paydı oldu. Birinciden o gaymaritten sebebini anıktap alımız gerek. Murunun içinde kıysıklar bolu mümkün, şemirşekte süyükte, nemese cana yet ösüler bolu mümkün, solardın aldın alatın bolsa, o sinusitten yemin. Sol yet ösüler ол неден болады? Суықтаудан болады ма? Ұзақ уақыт бойы суықтап ауырғаннан болады ма? Diye, neden diyor? Geniz eti doğuştan olan bir şey. Doğan bütün çocuklarda oluyor zaten bu. Ama 13-14 yaşına kadar küçülerek kayboluyor. Normal şartlarda herhangi bir müdahaleye gerektirmeden 13-14 yaşında geniz eti problemi ortadan kalkıyor. Ama eğer böyle çok
sık probleme yol açıyorsa, sinüzit gibi, sık solunumları enfeksiyonu gibi problemler, hatta kulak şikayetlerini yol açıyorsa, o zaman müdahale edilmesi, cerrahi girişim yapılması gerekir. Bu adenoid degen, morunda yetöz degen, jas baldarda bu tuğulgandan buladı. Bu her balada bulat, bırak tez tez canağı grip, tomoğu deyimiz tez tez jiji auratın balarda ol ülkeyip bitedi. Bırak bu adenoid degen canağı mırın jutkınçak bezi deyimiz ol 14-15 yaşa qaray özü kişireyip çok hukuk bitedin derse. Burada... Bırak bu tez tez canağı infeksiyalık aurular men aurup tez tomoğu grip buluğun əsirinden ol özünün normasından ülkeyip bitedi da canağı kulaqqa baratın joldar bar, soların bärin jawap qılat, canağı aytkan koynaular jawap qılat da her türlü kulaq auruları, canağı mırın aurularına akep soğuturum mümkün. İşitme kaybı. Burada en önemli problem o geniz etini yapmış olduğu obstrüksiyon dediğimiz burun tıkanıklığı. Ki bu burun tıkanıklığı her tarafı etkiliyor. Kulakları etkiliyor, burnu etkiliyor, sinüsleri etkiliyor, boğazları etkiliyor. O yüzden eğer çok ileri derecede şikayet yapıyorsa bu tıkanıklığın ortadan kaldırılması lazım. Artı bir de bazı hastalarda uyku apnesi dediğimiz geceleri solunum durmasına da sebebiyet verecek derecede de çok büyük olabiliyor. Bu asıl mutlak ameliyat indikasyonu da budur geniz etinde. Bu canağı adenoid dediğimiz murundağı yet dediğimiz oyunda halkta solay atılır. Murundağı yet, murun bitirilmeyen bilinedir. Yani kişkentay baldarda mırın bitilip tünde uyqusu naşarlasa, jan qorıldau deymiz, ağzını aşıp uyqtasa, qorıldasa, значит, bu nauqasta, jan bu balada adenoid bar degen adenoid söz. Bar degen söz. Al endi onun emi qalay. Ya, ol adenoidti emdemese her türlü kulaqtın aurularına, mırının aurularına alıp keledi. İşitme kaybına. Söyledim. Tedavisi diyor. Geniz etin. Geniz etin tedavisi. Eğer çok şikayet yapıyorsa ki bu en önemli şikayet işte burun tıkanıklığı, horlamanın, uyku apnesinin ortaya çıkmış olması ya da sık orta kulak iltihabı, kulak şikayetlerine sebebiyet veriyor olması ya da sürekli geniz akıntısı gibi ya da sinüzit gibi şikayetlere sebebiyet vermesi durumunda o zaman ameliyatla geniz etinin alınması gerekiyor. Nauqastın şağımlarına baylanıstı. Науқастың шағымдары жаңа үлкен түн мен бала ұйықтаймайтын болса, түнде жаңа ұйқы апноя дейді, ночной апноя, түнгі апноя дейді, жаңа тұншығып ояну деген болады балдарда. Ондай болатын болса, әртүрлі мұрындан сұйықтықтар ағатын шағымдар көп болатын болса, бұның емі тек қана операциялық жол, яғни бұл етті алып тастау. Ілашта күшейтілмесі мүмкін дейді. Тек қана ота арқылы ғана емделеді, иә. Жалпы қазір осы лор мамандығынан бөлек біз сурдолог деген маманды естіп жатырмыз, иә. Аудиологический. Evet. Ол сурдолог маман туралы айтсақ. Аудиологи насыл бір мәслек, иә. Аудиологи özellikle işitme ve denge fonksiyonlarını araştıran bir bilim. Hastaların duyma kayıplarını belirlemede bizim için son derece önemli. Çünkü pek çok sebebe bağlı hastalarda işitme kayıpları ortaya çıkabiliyor. Bunların bir kısmının ilaçla tedavisi gerekiyor, bir kısmının ameliyatla tedavisi gerekiyor. Ki bu noktada bize çok önemli, çok temel ayrıcı tanılarda bize yardımcı oluyor otoloji. Son derece bizim için bir yan dal olarak bize yardımcı olan bir bilim dalı otoloji. Audiologi deyimiz, yani surdologi deyimiz, audiologi iki sinonim. Surdologiya mamandığı bu esti және tepe-teңдікке қарайды. Yani bizim kulakta tepe-teңдік сақтау орталығы бар, esti. Tek қана осы естудің бұзылулары, әртүрлі жаңағы дәрілік емдеулер немесе оталық емдеулерге баратын мамандық бізге осы лор дәрігеріне өте көмекші ретінде бұл жаңағы лордың ішіндегі қалай айтсам екен, лордың ішіндегі мамандық. Сол есту бойынша, тек қана есту бойынша айналысатын мамандықты көрсетеді. Иә, қымбатты көрермендер, осымен осы бүгінгі бағдарламамызға келіп, арнайы сұхбат беріп, уақыттарыңызды бөлгендеріңіз үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Рахмет айтамыз сізге. Ben de çok teşekkür ediyorum. Burada olmak benim için çok büyük bir keyif. Kazakistan halkına sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Sağ olun. Мен де өте қуаныштымын. Қазақстан халқына жақсылық, тыныштық, амандық тілеймін. Қымбатты көрермен, біз бүгін шипа бағдарламасында жарақат тақырыбын талқыладық. Ауырып ем іздегенше ауырмаудың жолын іздейік. Қош сау болыңыздар.